Тұранекі шағын ауданда крамат түкендер желісінің жаңа нүктесі ашылды. Жергілікті тұрғын Нұрболат Бексейдов мұнда қызымен әйелімен бірге тұрмыстық заттар сатып алуға келіпті. Ол сөрелердегі тауарлар басқа түкендерге қарағанда арзан екенін айтады. Енді кіргеннен бірден белгілі болды. Бағалар арзан, арзан екен. Енді 31-ші желтоқсанға дейін скидкамен деп отыр, 30% деп естіп отыр. Соған енді сәйкес келіп отыр бағалар. Бірден көрдік. Енді күнделікті алып жүрген заттарымыз ғой. Содан кейін көзге бірден басылып отыр, бағалары арзан екен. Ашылу құрметіне орай граматта 30% жеңілдіктер жарияланды. Мұнда арзандатылған күріш, картоп, нан сынды әлеуметтік маңызды 19 тауар түрі бар. Тұранекі ықшам ауданындағы супермаркет әкімшілігі ең талғампаз тұтынушылардың да көңілінен шығуға тырысамыз дейді. Бүгін ашылып жатырмыз. Тұрғындарға бұның пайдасы, бізде әлеуметтік тауарлардың барлығы бар, әлеуметтік маңызы бар тауарлардың 19 түрі бар. Барлығының бағасы төмен, келіңіздер, сауда жасаңыздар. Барлығы тиімді бағада, үлкен ассортимент бар, 12 мың түрлі тауарының атауы бар. Сатып алушылар дүкенде қолжетімді бағадағы кең ассортиментке дән риза. Ал крамат желісі дәмді тағамды ұнататын, сапаны бағалайтын және ақша үнемдегісі келетіндерді жаңа супермаркетке шақырады.